Привычка правителей брать подарки греховна. Привычка судей брать взятки безбожна. Так гласит восточная мудрость. Казалось бы, о коррупции сказано много слов, но положение дел от этого не изменилось и по сей день. А что об этом говорится в религии? Жалпы жемқорлық, парақорлық бұл исламдағы ең үлкен күнәлардың бірі болып есептеледі. Ғалымдарымыз бір ауыздан осы жемқорлық мәселесін, пара беруді бұл өте үлкен күнәлардың қатарына жатқызған. Себебі бұл қоғамды іште іріп-шіруге, алға қарай дамуына бірден бір кедергі болатын үлкен дерт. Бұл қай кезеңде болмасын қоғамға зиян тигізген. Сондықтан жалпы Құран болсын, хадистерде болсын, бұл жемқорлықтың, парақорлықтың Алла Тағаланың лағынетіне ұшырататын үлкен күнә екендігін атап айтады. Жалпы парақорлық жайында Құран кәрімнің Бақара сүресінің 188 аятында Алла Тағала былай деп баяндайды: бір-бірлеріңнің малдарыңды батыл, харам жолмен жемеңіздер. Және де басқа адамдардың дүние мүлкінің бір бөлігін жеу мақсатында басшыларға, соттарға пара бермеңіздер дейді. Яғни бұл аятта Алла Тағала дүние мүлікті арам жолмен, харам жолмен, алдап арбаумен, немесе әділетсіздікпен жемеудің, яғни таппаудың керек екендігін ерекше ескертіп жатыр Алла Тағала Құранда. Господь через Моисея дал всем людям 10 заповедей. И одна из этих 10 заповедей написано: не укради. Сюда относится все, что связано с таким грехом, не то что грех, страсть, сребролюбие. То есть это когда человек любит деньги, да? Когда человек размышляет, как обогатиться, мечтает о богатстве, желает достичь его любым путем, любым. Этот грех, страсть, называется сребролюбие. Это один из самых опасных и смертных грехов. Есть такие грехи, которые немедленно, прям на небо к Богу вопиют. Это, знаете, когда человек отнимает у рабочего своего или еще у кого-то там заработанный потом и кровью кусок хлеба. А я объясню, сейчас же модные такие слова: коррупция. А в православии это написано казнократ. Жалпы асыл дінімізде пара беруде, пара алу да өте үлкен күнә. Тіптен осы пара беруші мен пара алушының арасына дәнекерлік жасаған, делдалдық жасаған адам да Алла Тағаланың лағынетіне ұшырайды дейді. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам хадисінде айтады: ла'аналлаху ар-раши вал мурташи. Яғни пара беруші де, пара алушы да Алла Тағаланың лағынетіне ұшырасын дейді. Сондықтан пара алу, жалпы пара беру де бұл Алла Тағаланың разы болмайтын үлкен күнәлі іс. Человек, который предлагает взятку, он, во-первых, искушает другого человека, возьмет, не возьмет. И самое главное, он творит волю дьявола, сатаны. Потому что враг рода человеческого, бес, только на плохое подталкивает. И получается, человек, который взятку предлагает, работу дьявола творит. То есть дьявола оставляет безработным. И, конечно, сатана его за это накажет очень сильно. Предлагать взятку еще страшнее, чем брать. Взятка же не только бывает миллионом или 2. Даже маленькие какие-то суммы, такое все, это тоже считается очень плохо. То есть вне зависимости, 100 тенге вы предложили, либо 100 тысяч, грех один, грех тяжелый, грех, за который придется дать ответ. Не только вам, но и вашим близким. Потому и ответ, что мы живем очень несчастливо, потому что немножко в этом грехе даем слабинку.
Вот надо постараться исправиться.